Ассаламу алейкум, азиз ықыласментлеріміз. Кеше ғана социалдық тармақларда Арипбай Аланиясовтың автокөлігінде болған жол қарекеті хадисесі бойынша ықыласментлерімізден көп қана сұраулар келген еді. Хақиқатында автокөлікті кім басқарған, оның ішінде кімлер болған еді? Шынында уақи өзі қалай жүз берген? Бүгін біз осы сұрауларға жауап табу мақсетінде Арипбай Аланиясовтың үйіне келдік. Демек, кеттік. Міне, азиз ықыласментлер, біз әзір Арипбай Аланиясовтың үйіне келдік. Демек, қоңырау түймесін басамыз. Ассаламу алейкум, Арипбай аға. Біз кеше ғана сол социалдық тармақтарда болған оқиғалар бойынша сізден интервью алуға келген едік. Арипбай аға, кеше ғана социалдық тармақтарда автокөлігіңізде болған жол қарекеті хадисесі бойынша жайластырылған видео хамде фотолардан ықыласментлерімізден сұраулар келіп түскен еді. Ақиқатында сол күні автокөлікті кім басқарған, оның ішінде қанша адам болған, ұлыма сол күнгі уақия өзі қалай жүз берген еді? Хадисе бойынша көплеген фотолар тарқап кетті, көплеген шаушулар болып кетті, маған жүрде бір көп звоноклар келді өзіме. Хақиқаттан болды бұл хадисе. Біздер сол Беревнер районына той қызметіне барымыз керек еді. Сонымен жолға шықтық. Қасымда өзім администратор бала бар еді қасымда. Соған айтаттым машинды, мен телефоннан көп сөйлесем, сен өзің айта деді машинды. Сол Қаратау деген жерге барған уақытлар уже қалың қар жауды. Сол уақытлар бір үлкен жүк машинасынан абонға өте жақ болды. 111 жүгіма мен, по-моему, абонға өтті үлкен машина. Өткен уақытлар машина уже қалқып бастады, тайып бастады. Сол мені ол албырап қалыпты, еш нәрсе қыла алмай қалыпты. Рөлдерін қолын жіберіп қойды, тажып қалған жағын қатты алып отырды. Мен рөлді басқарып бастадым уже. Былай бұрдық ар жағында уже неге әтіреді. Жүк машинасы, үлкен машина келді. Соған ұрылмауының әрекетін қылып, рөлді қолдан кейінше басқару әрекет істедім. Бірақ басқардым, ләжі болмады, машина аударылды. Төрт мәрте аунап барды деп ойлаймын. Жолдың асфальттың ортасында аударылып, төменге түсті. Асфальттың төменінде. Сөйтіп, сол жерде жатқан білемін. Сол кейін қарасам, өзіме сәл қарап, қарасам өзім ештеңе қылмағандығын сездім. Кейін өзім шүкір еттім Аллаға сөйтіп. Әмеміз сол машина. Содан машиналар сөйлеуде өтіп жатқан жолаушылар тоқтап қалып бізге жәрдем берді. Әмеміз машина шығарып алды. Енді өзіңіз ол машинаның несін көрдіңіз. Ото суретлерін айтып отырып оянып беріңіз. Өзіңіз қандай болған алып қалды машина. Тіптің жүрде ауыр абырой болды. Бірақ енді соның ішінде машинада 4 адам бар еді. Вообще анық кімдер екенін айтсам, өзім администратор балам бар рөлде. Оннан кейін бір елімізге танылды. Көп народный артистка ұстаз апамыз бар еді, оның баласы бар еді қасында. Бірақ әмесіне ешқайсына ешқандай бір шығар жетпеді. Сол Алланың өзі аман сақтап қалды. Арипбай аға, біз сіздің бүгінгі күнде репертуарыңызда қаншадан қанша қосықшылар бар екенлігін, хамде жолдауамында ең белсенді сол эстрадамыздағы қосықшылардың бірі екенлігіңізді жүрде жақсы білеміз. Кеше ғана болған хадисе менен сіздің дөретушілігіңізде қандай да бір байланыс бар деп ойлайсыз ба? Бұған байланыс жоқ деп ойлаймын. Өзім енді бұл жол әрекеті бір хадисесі болды, ол бір кеусіз жағдай болды. Енді бұл өзіміздің қатешілігіміз, тезілікті асырғалығымыз, қарда, тайғанақта ол тезілікті асыру мүмкін еместігін білеміз. Енді ол қасында администратордың жақсылығы ма, білмедім. Енді оған айыпты өтіру жоқ. Енді бірақ бәрі айыпты өзден істен біреуден емес, жаңағы қаптар ол айыпты біреуден емес, өзінен қыдыр деген, өзінен іздейді. Енді өзіміздің сол асырғалығымыз ба, қатты айдап тезілікті асырғалығымыз ба, содан келіп болды ма деп ойлаймын. Енді ол жөнде ешқандай ол дүрілтушілікпенен еш жоқ деп ойлаймын. Ол себебі бір кеуіз хадисе жолдары әрекеті хадисесі болды, оның ешқандай қатынас жоқ деп ойлаймын. Сондай жағдайларда халқымызда сол көз тиді ма деген сөздер де айтылып өтіледі, содан келіп шыққан қалды. Ол көз тиді ма деген ондай сылтаумен ондай неғыла бермеймін. Себебі көз тиді әмі де сылыпватыр, мысалы ол қосықты әмі де айтыпватыр, клипті әмі де сылыпватыр. Солардың қатарында бір қосықшы бар. Өзімді мен үлкен санамаймын, ондай нем жоқ менде. Өзімше ондай болып жаңағы маған көз тиді деген ондай сылатымен ондай неде жырақпан ешқандай ондай болған жоқ. Өзі просто бір кейбір сіз хадисе шок әкел.
Usta hadiselerden son yenilikte Arif Bay Alanyazov kolüksü şüredi mi? Elbette kolüksü şüremeyim. Sen de o... Hazırım maşınımızda remontka bir yerdik verirken yine bir... 30 gün, 25 gün devamında o... Şümsler vardıydı. Sonra ben istedim şarlattı vardı. Maşın şüreler bir taza maşın yedi. Yine de o... Sonra hadise boğdu. Yine o ilacımız yok. Hazır özü dostlarımızın bu yardımları var. Bəriz ona deyip azam veren kayık kapalı, kayık kapalı deyip bəri. Daha üyümüzde avusta kep duradı. Rahmet onlara da böyle. İnilerimiz kep kere vardı zonu deyip. Maşı gerek olsa ait deyip. Bulan bir adamla bir hürmet, izzet var. Bunu özü de rahmet deyip hemesine dostlarımızla. Şimdi bu özümüz şimdi var bir yerinde okuyu hizmetinde. Toylarda hizmetlerde yürüdüm olğandan kiyin bəri elbette maşın kerek buladı. Soğan indi hazır taza maşın alıdığının hərəkət qılıb atımız. Şimdi şahın bulduğu da olaq etsin, taza maşın alamız. Arif Bayğa şana biz siz beyan qoğrau etib söyleskenimizde siz toyğa ketetuğunuzda aytqan ediniz. Soğan qaramasdan bizge öz vaqtınızda ajratıp ixlasmentlerinizdin sorularına jawab bergeniniz üçün rahmet aytamız. Elbette endi ixlasmentlerinizge aytatilekleriniz bolsa marhamat. Ixlasmentlerimizge hammesine rahmet deymiz. Sonday bir jan kuydirip маған бір ітібар қарады, жүді бір қиланып, жазған сөздерін көрдім. Сонда не болып қалды деп, қау өтерленгерлігін көрдім. Бұларға бір жүді бір мінеттаршылығым шексіз. Сол ықлас бетілерімізге мұнынан бір рахметлер дейміз. Сау болын, саламат болын бақтымызға. Сол әмі қосық сілейік, клип сілейік, қанша ижат қылсаған тек сілер үшін сілейміз бізді. Sizler benim koskışımız, sizlere bundan bir rahmet geldim. Sonunda bir kişi öldüm, sonunda ıhlas verdiler var mı? Sonunda ıhlas verdilerden hem köprünün ben bilmeydik hemen. Kişi kör vardır, hem zonatlar gibi vardır, hem mecidin şahısı vardır. Rahmet sizlere, sizlere sonunda bir koskışlar, taza koskışlar çıkarıldan, taza klipler çıkarıldan, yıkılda şaşırmayın ben. Sonra sizler için bayağı icadım, bayağı dürütüştüm, tek sizler için. Aytkanızda hiç kanda kavuydurgu orda yok. Ешқандай мен саппасау, ешқандай анамынау сөздерге сенбен. Сау бол, саламат болын, жақсы күлдіңізді қызмет сіздеген әсетсіп. Міне, әзіз ықласметлер көріп қуасы болғаныңыздай, бүгінгі күнде Қарақалпақ эстрадасында өз орнына ие қосықшымыз Арип Бай Аланьязов. Сау саламат! Хаммесі өз орнында. Солай екен, бүгінгі күндегі белгілі эстрадамызда өз орнына ие болған қосықшымызға дүретушілігінде тасқын табысылар тілейміз. Хамде, сау саламат! Қосықшымыздан таза қосықларды күтіп қаламыз. Қош, сау саламат болыңыз.